Қытай, Азия, Европа дәлізі бойынша тасымал бір айда 218%-ға өсті. Бұл Ресей арқылы өтетін дәстүрлі бағыттың жабылуымен байланысты. Болжам бойынша Транскаспий Халкаралық Көлік Бағытындағы жүктеу көлемі биыл 300-ге артуы мүмкін. Еліміздің 3 теңіз портындағы жүктеме жыл басында 20%-ға да жетпеген, ал қазір көлем ай емес, күн санап артып барады. Қазақстандық экспорттаушылар осылайша жаңа әлемдік нарыққа шыға алады дейді сарапшылар. Десе де, енді діттеген жеріне ұзағырақ жүруге тура келеді. Есесіне шығында көп болмақ. Қазақстандық өндірушілер қазірдің өзінде Ақтау теңіз портының әлеуетіне айрықша мән беруде. Темір рудасын, кокстелетін көмірді, металды, сары фосфорды көгайдың арқылы жөнелту жоспарланған. Қазақмыс корпорациясы теңіз қақпасы арқылы ай сайын 10 мың тоннаға дейін мысты экспорттауға ниеттегенін мәлімдеп отыр. Для Қазақмыса это новый маршрут. Қазақмыз үшін бұл жаңа бағыт. Жеткізу құны бүгінде біршама қымбаттады. 8 000 тонна жүкті сынақ режимінде жүк жөнелтуді бастаймыз. Біз мысты теміржол вагондарынан контейнерлерге алмастырып, теңіз арқылы тасымалдаймыз. Ақтау арқылы жөнелтеміз. Жүк Әзербайжанға кетіп, Грузияға өтеді. Қазақмыз үшін соңғы нүкте Поти, Джорджия порты. Жесқазған мен Балқаштағы 2 зауыттан шыққан мысты экспорттаймыз. Қазақстандық 3 порттың өкілдері жаңа мүмкіндіктерді қуанышпен қабылдауда. Кемелерге жүк тек Қазақстаннан ғана емес, қарама-қарсы бағытта да тиелмек. Қазір Иран арқылы Үндістанға, Шри-Ланкаға, Индонезияға және Бангладешке экспорттаудың жаңа шешімдері әзірленуде. Бірақ порттағы инфрақұрылымдық шектеулерге байланысты жүк ағынына төтеп беру қиынға соғатынын мамандар мойындап отыр. Мен ойымша паром инфрақұрылымын жақсарту ең маңызды мәселе. Бұл тіпті қазіргі уақытта аса қажет. Өзіміздің принциптерімізді ұстанатын жеке флотымыз болуы керек. Бұл елімізге әлде қайда көп табыс әкеледі. Жыл басынан бері еліміз арқылы өтетін түрлі бағыт бойынша тасымал 2 есеге артқан. Транскаспий халықаралық транзиттік маршрутқа мүше елдер алда айтарлықтай ауыртпалықтың боларын болжап отыр. Транскаспий халықаралық транзиттік маршрутына мүше елдердің билігі инфрақұрылымды дамыту жолдарын қарастырып жатыр. Бұл осы жобаға қатысушы елдердің экономикасы импульс болары сөзсіз. Себебі жаңа жұмыс орындары құрылады. Салықтық түсімдер де мол болады. Егер жұмыстың дұрыс жолын таба алсақ, болашақта дамуға мүмкіндік береді. Қазақстандағы Транскаспий халықаралық көлік маршрутының тізбегі Каспий теңізінде тұйықталады. Түрік шекарасын еңсеріп, тонналаған жүк Европа, Африка және таяу шығысқа таралады. Ендігі маршрут бойынша көк айдындағы жол құрлыққа қарағанда әлде қайда ұзақ. Алайда мамандар қазақстандық экспорттаушылар үшін мың құбылған әлемдік нарыққа шығудың жаңа бір жолы болады деп сендіреді. Тойгүл Нұржанқызы, Мухаммед Шаттам, Манқстау облысы.